қазақ хандығы мысалы соңғы кездерде саясаттың тұрғысынан кейбір жерде Қазақстан деген мемлекет болған емес, қазақтар совет дәуірінде ғана пайда болған халық деп сондай бір қарсаң теріс пікірлер шыға бастаған. Сондықтан біз былтыр қазақ елшілігі және Халықаралық Түрік Академия Астанадан осы Будапештен қазақ хандығының құрылғанына 550 жыл толғанына юбилейін ғылыми конференциямен өткізейік деген ойды біз бұл жақтан да жақтап қолдап сол былтыр сондай конференция өткізгенбіз. Қазақстаннан да бір жеті шақты ғалым кісі келіп қатысқан, мажар ғалымдар да соған қатысқан. Сол қатысып жүріп біз, мен сол жөнде да не Қазақ хандығы жөнінде толық жазған бір жазба бұлақ, қолжазба деген ол Мамат Хайдар Дулат деген кісінің өзі бір кезде Кашмир деген аймақтың несі болған, султаны болған, Моғұл ханның қолбасшысы болған бір төре адам. Сол әкісі Тарихи Рашид деген араб парсы тілінде жазып кеткен. Сонда мысалы сон жақсылап оқып қарасақ, ол кезде Қасым хан, оны 6-шы ғасырдың басында қазақтарды басқарған Қасым ханның мемлекеті, Қазақ хандығы жөнінде керемет нәрселерді жазып қалдырып кеткен. Ол кезде жазылған мысалы, айтсақ, Орта Азияда Моғолстан жана Шағатай ордасы, Шағатай ұлыс және Алтын Орда, Жошының ұлысы. Былай жазған мысалы. Ол кезде Өзбекстан, Өзбек мемлекеті деген мемлекет жоқ. Өзбек ордасы таралып кеткен. Жарай ма? Түркменстан деген мемлекет жоқ, болған жоқ. Қырғызстан деген мемлекет болған жоқ. Таджикстан деген мемлекет болған жоқ. Тарих Рашидида жазылған жазуына таянсақ, бір ғана күшті мемлекет тұрған Орта Азияда, бұл Қазақ хандығы. Демек, жаңағыдай қарсаң пікірлер шығып атса, Тарих Рашидіні көрсету керек. Сол кезде Орта Азияда бір ғана күшті мемлекет, бір ғана біріккен сондай саяси күш болған, ол Қазақ хандығы болған. Сондықтан бұл өкінішке қарай, бұл нәрселер жөнінде бізде тіпті мектептерде оқылмайды. Біздің Европадағы адамдар Қазақстан жөнінде бір сәл нәрселер білсе, олардың пікірінше Қазақстанның тарихы совет дәуірінен басталады. Тарих Рашидіні оқыған емес, Қазақ хандығының білмейді. Сондықтан бұл өте жақсы ұсыныс болған, өте жақсы сондай әрекет болған. Дүйне жүзінде көп тілдерге аударып, ол жөнінде мақалар жазып таныту керек. Онда шындығында Орта Азиядағы қазіргі мемлекеттердің ең байырғысы Қазақстан деп түсінуге болады. Сондықтан мен Қазақстан жаңа өтіп кеткен майрамыңыз менен құттықтам керек Қазақстан, егемендік Қазақстанның 25 жылдығы құтты болсын, мәңгілік жасасын тәуелсіздік Қазақстан, және осы өтіп кеткен Қазақ хандығының 550 жылдығына да
өзіміздің мажар халқымыз, яна Мажарстандағы Куман Қыпшақтардың атынанда жақсылық тілеп, сол құттықтағым келеді.